Тамада елдерушин ортақ тарих оқылығын шығару барып тұрған надандық. Белгілі тарихшы Талас Омарбеков Ресей Думасында талқыланған мәселеге орай осындай көзқарасын білдірді. Оның ойынша, мұндай оқылық көршілес мемлекеттерді ынтымақтастыққа емес, араздасуға алып келеді. Себебі олардың тағдырлары бірдей емес. Славян халықтарының ара қатынасы туралы ортақ тарих жазуға болады, олардың достығын дәріптеуге болады, ортақ мәдениетін дәріптеуге болады, ортақ тілін дәріптеуге болады деп ойлайтын болса, бұл нағыз надандық болып шығады. Айта кетейік, дүйсенбі күні Ресей Думасы жанындағы Федерация кеңесінің отырысында спикер Валентина Матвиенко Еуразиялық одақ аясында ТМД елдері үшін бірыңғай тарих оқулығы шығарылатын болады деп мәлімдеді. ТМД елдері үшін шығарылатын оқулық Еуразия одағының нығаюы мен қалыптасуына ықпал етеді. Әрине, бұл оңай шаруа емес. Тарихшылардың, педагогтардың жан-жақты салмақты жұмыстарымен әртүрлі көзқарастарды ортақ мәмілеге келтіру қажет. Дегенмен қазақстандық саясаттанушы Расул Жұмалы ТМД-ның болашағы жоқ деп есептейді. Сөз жүзінде ғана қалған ұйымның ортақ тарихы жазылуы да мүмкін емес деген ой айтады. Ортақ тарихты жазу ешқандай бір қисынға келмейді. Себебі сіз ойлап қараңызшы, мысалы Британия империясына бұрын Африканың бірталай елдері, Азияның елдері өтті. Осы мемлекеттерде сол британ колонияларының тарихы, ортақ тарихы жазылатын болса және ол мектепте берілетін болса, ешқандай негіз жоқ, күлкілі жан нәрсе. Дәл сол сияқты бізде, немесе айталық, басқа колониялар, Азиядағы колониялар, Латын Америкасындағы колониялар, сөйлі өздерінің бұрынғы метрополияларының, бұрынғы бодандаған елдердің тарихын оқитын болса, сұмдық қой барып тұрған.